Келесі ақпарат Кенді шаһарынан Кентау қаласының тумасы Еламан Искаков Кореяда өткен самбо күресінен қола жүлдені қанжығасына байлап келді. Оны отбасы туыстары менен жерлестері қарсы алып қуаныштарымен бөлісті. Бұл шара жеңімпаздың оқыған Бекзат Саттарханов атындағы спорт мектебінде өтті. Толығырақ келесі бейнематериалда. Самбо күресінен Сеулде өткен жарыста 47 елден палуандар сынға түсіп, олардың арасынан жерлесіміз Еламан Искаков өзінің мықтылығын танытты. Сондай-ақ көк туымызды жоғарыдан желбіретіп, қола медальді қанжығасына байлады. Ел намысын қорғады. Әлем чемпионатына алғаш түскен Еламан елге үлкен жеңіспен оралды. Оны жерлестер мен туыстары құшақ жая қарсы алып, алда әлі болар үлкен додалардан жеңіске жетуін тілге тиек етті. Салмағымда 12 адам болды, соның 4 схваткасын күрестім. Залықты финал дейді, соған ұтылып қалдым орыс балаға. Үштік сайыста мен кореец баламен шықтым, оның бар күшім салып, 3-ші орын жеңіп алдым. Соған өте қуаныштымын, бапкерлеріме де өте үлкен алғыс тілеймін, мен кішкентай кезімде өсіргеніне. 7 жасынан осы спорт түріне қатысып келген спортшы ата-анасының сондай-ақ бапкерінің де үмітін ақтады. Бұл жеңіс бұнымен шектелмейді, алдағы жарыстардан алтын медалды иелену мақсатымыз дейді жаттықтырушысы. Еламан спортқа 7 жасынан бастап келді. Келгеннен бастап дарындылығын байқап жұмыс істедік Еламанмен. Еламан былтырғы жылы Азия чемпионатында Сеул қаласында қола жүлдеге атанды. Биылғы жылы міне әлем чемпионатында күміс жүлдеге қола жүлдеге атанып отыр. Еламанды құттықтаймыз. Еламан мықтылығын көрсетіп, былтырғы жылы 2013-2014 жылы Қазақстан чемпионатын 2 салмақ дәрежесінде жеңіп алды. Біздің үмітімізді ақтап, абыройлы болып, осы Қазақстанның туын желбіретіп, Кореяға барып, өте қуаныштымын. Ұлы Кореяда өткен байрақты жарыстан жүлдемен оралған Еламанның туыстарының қуанышында шек жоқ. Отбасының тұңғышы Қазақстан атын әлемге танытқанына ата-анасы да дән риза. Еліміздің символы көк туымызды биіктен желбіретіп, Қазақстан атын әйгілі ететін Еламандай спортшылар көбейе берсін демекпіз. Жанна Әлімбаева, Давран Абиев, Тұран Түркістан.